Selam isterim. Kompüterlik jeliler onçı ders takribi internetke kosulu. Bugün biz osu ders boyunca da tümündeki ders şosparlarını karastıramız. İnternetke kosulu jene onun türleri. Sımdık baylanız teknologiyaları jene sımsız baylanız teknologiyaları deyin takribde de karastıratın olamız. Yende biz buna jede internet желісіне қосылуға қоятын ең негізгі талаптар төмен болғанмен қарапайым үй қолданушыларының өзінде интернетке қалай қосылу болады деген сұрақ туындайды. Ал модемді қосылу бөлінген каналдардың түрлі әдістері мен сымсыз байланыс түрлері арасынан ыңғайлысын таңдау мәселесін шешу керек болады. Сондықтан бұл тақырыпта біз интернетке қосылу әдістері және олардың ерекшеліктерімен танысамыз. Модем арқылы қосылудан бастап, сымсыз желілердің үшінші буынына дейін қосылуды қарастырамыз. Мұнда осы күндері ескі боп саналатын интернетке телефондық қосылу қарастырылады. Телефондарды қарастырмас бұрын интернетке қосылу түсінігіне де анықтама беріп кетейік. Жалпы мына интернетке қосылу технологиясы екі түрлі болады. Сымдық қосылу және сымсыз қосылу. Сымдық қосылу телефон желісі арқылы коаксилді кабель, бұрамалы жұп және опта талшықты кабель қолдану арқылы жүзеге асырылады. Енді осылардың әрқайсына жеке тоқталып өтейік. Телефондық таратушы өткізгіш ғимарат ішінде стационарды жасырын және абоненттік ашық телефондық немесе тармақталған хабар тарату желісіне арналған екі немесе төрт түндік кабель. Кабельдің мысалы бірінші суретте көрсетілген, қазір төменде көрсетіледі. Коаксилді кабельдің құрамы бұл ішкі өткізгіштен изоляциясы, сыртқы өткізгіштен және жабық, яғни жарыққа тұрақтандырғыш полиэтиленнен тұралады. Бұрамалы жоп бұл айырылған өткізгіштердің бір немесе бірнеше өзара оралған жұбынан тұратын байланыс кабелінің түрі, сыртынан пластикалық орамымен қапталады. Енді екінші түрі енді сымдық байланыс технологиялары бұл dial-up, SDN, XDSL, FTTX, Ethernet, DOCSIS және PLC. Енді сымсыз байланыс желілеріне тоқталсақ. Байланыстың бұл түрі нақты бір жиілік аралығында радиотолқындар арқылы жүзеге асырылады. Мұндағы негізгі түсінік радио сәуле шашу. Радио сәуле шашу, яғни радиотолқындар, радио жиіліктер термині қолданылады. Толқындардың ұзындығы 5-тен 10 метрге дейінгі жиілікте, сәйкесінше 6 көбейтілген 10-ның 12 гегагерцте бірнеше гегагерцке дейін жететін электромагниттік сәулелену. Радиотолқындар радио желілерінде мәлімет жөнелту үшін пайдаланады. Сымсыз байланыс технологиялары GPS and AG, UMTC, SDMA, Wi-Fi, DEC, жер сервис интернеті, VBRO, VMAX, LT, iBurst. Міне осындай сымсыз байланыс технологиялар бар. Енді компьютерді баптауды қарастырайық. Қашықтан қосылу телефоны арқылы, мысалы, жұлдызша 99 решетка, немесе жұлдызша 99 решетка, бір решетка арқылы кіруге болады. Апренет, интернет арқылы
TCP/IP баптаулары, IP адресті автоматты түрде DNS серверден адресін автоматты түрде алу, модемді инициализациялау, жол арқылы қабылдауға болады. Интернет ерекшеленетін желілер бойынша қосылу, бұл аналогтық немесе сандық қосылу арқылы. Ерекшеленген желі бойынша қатынау, бұл интернетке қосылудың келесіндей түрі қолданылады. Яғни қолданушы компьютерді провайдер серверіне бұрамалы жоп түрінде кабель арқылы қосылған және бұл байланыс түрі тұрақты болып табылады. Мәліметтерді жөнелту жылдамдығы 100 мегабит секундқа дейін жетеді. Енді Қазақстанның интернет провайдерлері бұл интернетке қатынау мүмкіндігін беретін провайдерлердің ең табыстыларының бірі ретінде Қазақтелеком компаниясы және байланыс каналдары бар мынандай шағын компанияларды атауға болады. Жалпы Алма TV, Тукат, Билайн, Кесел, Айкон, AOL, Нұрсат, Астел, Digital TV, Сакател, Jet 3G, Транстелеком, SpaceGZ, бұл енді жол серті интернетті пайдаланады және де тағы басқалары. Қазақстанда 30-дан астам интернет провайдері бар. Олардың ішіндегі ең ірі бесеуі интернет қызметтерінің нарығын 90% қамтиды. Жалпы провайдер дегеніміз ол провайдер термині бұл интернет қызметін ұсынушы ұйым деп білеміз. Кабелді интернет coax@home дейді бұны басқаша оқулықтарда ағылшын тілінен аударғанда кабелді телеарна каналдарын қолдану арқылы интернет қосылу мәліметтерді қабылдау жылдамдығы 2.56 мегабит секунд аралығында. Қазіргі кезде мәліметтер тасымалдаудың екі архитектурасы белгілі. Бұлар симметриял және асимметриялық архитектуралар. Бұдан басқа қосылудың тағы да екі жолы бар. Кабелді модем әрбір қолданушының пәтерінде бөлек орнатылады. Кабелді модем интернет қызметін бірнеше тұтынушылары тұратын үйде орнатылады. Енді сымсыз байланыс технологиялары. Сымсыз байланыс технологияларының соңғы буыны өкілдеріне мыналар жатады. Мобильдік GPS, интернет, ECE, WiMAX, Wi-Fi, мобильдік SDMA, радио стернет, MMDS, LMDS деген сияқты сымсыз байланыс технологияларын атауға болады. GPRS бұл General Basket Radio Service. Бүгінде әр адамда ұялы телефоны бар. Жаңа телефонға алған кезде оның қорауында сіздің телефоныңызда кабель арқылы компьютермен бірге байланыс орнатушы драйверлер арқылы байланыс орнаған соң интернетке шығу жүзеге асырылады. Бұл әдістің қолайсыз жақтары оның ең қымбат және өте баяу болуы. Себебі байланыстың бұл түрінде интернеттің парақтары сіздің компьютеріңізге өте ұзақ жүктеледі. Егер парақтың өлшемі өте үлкен болса, оның толық жүктеліп болуы тым ұзаққа кетуі мүмкін. Барлығы байланыс операторына байланысты. Келесі сымсыз байланыс түрі бұл Wi-Fi. Wireless fidelity мәліметтерді дәл жеткізу дегенді білдіреді. Бұл интернет желісінде кең жолақты қатынау технологиясы. Тұтынушыға ақпарат жөнелту жылдамдығы секундына 54 мегабитке жеткізілу мүмкін. Олардың әрекет ету аймағы 50-70 метрден аспайды. Сымсыз қатынау нүктелері пәтер, ғимарат аумағында немесе ірі қалалардағы қоғамдық орындарда қолданылады. Кафе немесе ресторанның қонақтары өздерінің смартфондарында, ноутбугінде, қалта компьютеріндегі егер Wi-Fi болса, интернетке жылдам қосылып алудың мүмкіншіліктері қарастырылған.
Сымсыз байланыс технологияларының бірі dual app телефондық модем арқылы қосу. Қазіргі уақытта әрбір үйде дерлік қарапайым телефоны бар және бұл ақпарат телефон желісіне қосылған. Интернетке қосылу үшін сіздің компьютеріңіз осы желіге қосылады. Қосылудың бұл түрінің қолайсыздығы сіз интернет желісінде отырған кезде telefonunuz host olmadı. Yani sizden telefon arkalı bağlanışı mümkün olmaya kalırdı. Mine osunday internet jelisine kosuldun negizge türleri barı.